Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мәліметтеріне сүйенсек, әлемде генетикалық, анатомиялық, иммунологиялық және эндокриндік факторлар салдарынан бедеулік мәселесі күн тәртібінен түспей келеді. Ал Қазақстанда жыл сайын 160 мыңға жуық жас жұп отбасын құрса, оның 20 мыңнан астамы аталған мәселеге тап болады екен. Ерлі-зайыптылар балалы болуды жоспарлаған кездің бәрінде көздеген мақсат жүзеге аса бермейді. Бедеулік ауыр диагноз. Ол бір немесе екі жыл ішінде тұрақты түрде жыныстық қатынасқа түсіп, сәби сүйе алмаған жұптарға қойылады. Қазіргі таңда бедеулік өте үлкен ауқымда алынып жатыр. Дүниежүзі бойынша 15% бедеулік болса, ерлі-зайыптылардың арасында оның 50%-ға жуығы ерлер тарапынан болып жатыр. Бедеуліктің себептері мен диагностикасы туралы айтқанда, мамандар кез келген мәселенің шешімін іздегеннен бұрын, оның алдын алу дұрыс екенін алға тартады. Сондықтан дәрігерлер жастарға неке қиғанға дейін толық тексерістен өтуге кеңес береді. Міндетті түрде тексеруді екеуі бірден қаралу керек ерлі-зайыптылардың. Ерлер тарапынан спермограмма тапсырған өзі бізге 50% жағдайда диагнозды қоюға көмек береді. Сол спермограмма тапсырғаннан кейін, соның нәтижесінен кейін ары қарай біліп жатамыз. Әйелді тексеру керек пе, немесе ерді тереңірек тексеру керек пе, соны көреміз. Репродуктивті медицина институтының гинеколог-репродуктологы Ләззат Айтқожина білікті маман. Оның айтуынша, елімізде әрбір 6-шы отбасында кездесетін бұл проблеманың ең озық шешімдері отандық медицинада жүзеге асырылып келеді. Бастапқыда 15% ғана нәтиже көрсеткен қолдан ұрықтандыру шараларына бүгінде 47%-ға дейін үміт артуға болады. Бізге жалпы балам жоқ, бала керек, балам болмай жатыр деп келген жандарға біз ең бірінші қандай көмек көрсете аламыз? Біздің көмек тексеру. Ең бірінші тексеретін әдіс бұл, егер тексерілмей келсе, осы уақытқа дейін бұл жатыр түтікшесін тексеру. Егер жатыр түтікшесі бар болса, жатыр түтікшесін тексереміз. Өте ма, өтпей ма, мүмкін сол түтікшесі бітеліп қалып, көтер алмай жүргеннен болуы мүмкін. Және екінші өте маңызды тексерудің бірі, ол гистероскопия деп аталады. Жатырдың ішін тексеру жалпы. Одан кейінгі тексеретін бұл гормондарын тексереміз, аналық безінің жұмысын тексереміз. Әрине, ең маңызды тексеру бұл күйеуін, не болмаса жолдасын тексеру, не болмаса партнерін тексеру. Репродуктивті медицина тарихы 1978 жылдан бастау алады. Адамды қолдан ұрықтандыру алғаш рет Англияда жүзеге асқан болатын. Ал Қазақстанда осы саладағы бірінші лаборатория 1995 жылы ашылған. Еліміздегі қолдан ұрықтандыру жұмыстарының нәтижесі мен жетістігі ретінде 1996 жылы алғашқы сәбидің дүниеге келуін айтуға болады. Жалпы қолдан ұрықтандыру бұл 100% кепілдік бермейді. Дүниежүзі бойынша онда кепілдік жоқ. Себебі біз оны, ол неге байланысты? Ол әйелдің алған ұрығына байланысты, оның сапасына байланысты, және күйеуінің ұрығының сапасына байланысты, және екеуін қосқандағы эмбрионның сапасына байланысты. Конечно, сейчас этот институт. Бүгінде біздің институт өз жетістіктері бойынша әлемнің алдыңғы қатарлы клиникаларының деңгейіне жетті. Әрине, бұл оңайға соққан жоқ. Алғашқыда лаборатория ашылғаннан кейінгі 5 жылдың ішінде тағы 5-еуі және ашылды. Ал қазіргі таңда 22 экстракорпоральды ұрықтандыру зертханасы жұмыс істейді. Көмекші репродуктивті технологияларға сұраныс күн санап өсіп келеді. Экстракорпоральды ұрықтандыру бағдарламасының жас бойынша тиімділігі. 34 жасқа дейінгі әйелдерде жүкті болу мүмкіндігі 46% болса, 35 пен 37 аралығындағы әйелдерде бұл көрсеткіш 4,5%-ға дейін төмендеуі мүмкін. Ал 38 пен 42 жас аралығында тиімділік 31,6%-ді көрсетсе, жасы 43-тен асқан әйел адамдардың аналық безінің белсенділігі 8,1% ғана болады. Күні бүгінге дейін Қазақстанда репродуктивті технологиялар көмегімен 12 мың бала дүниеге келген. Аталған шараларды тегін жасатуға мемлекет тарапынан бөлінетін квоталардың саны да жыл сайын санап артып келеді. Бастапқыда 110 отбасыға бөлінген мемлекеттік көмек бүгінде 800 отбасыны қамтып отыр.
ал квота алу үшін ерлі зайыптылар бір қатар тексерістерден өтеді. Дәрігерлердің айтуынша, қазір осы саладағы медицина мүмкіндігіне бастапқы кезбен салыстырғанда халықтың сенімсіздігі анағұрлым сейілге. ЭКО-ға келген себебім 12 жыл көтер алмай жүрдім де. 12 жыл көтер алмай жүріп, осында ерімаға келіп, қаралдым. Айттым, осы менде екі трубкам бітелген деп айтты. Осында менде жүріп, шанс жоқ деп айтты. Осы 4 ай келіп қаралдым, емделдім. Енді результатымыз міне, бір қызымыз бар міне. Жел 90 айында бірге толады. Біріншісі мен өзім босандым, ол қазір ұлым 12-де. Репродуктивті медицина институтында бедеулікті медицина саласындағы соңғы технологиялардың көмегімен емдейді. Клиника заманауи қондырғылармен жабдықталған. Соның арқасында әлемдік стандарттарға сай медициналық көмек көрсетіледі. Ал бірнеше кезеңнен тұратын экстракорпоральды ұрықтандыру әдісінің орташа құны 1 миллион теңге. Мынау біздің жатырдан тыс ұрықтандыру зертханасы болып табылады. Бұл жерге бөгде адамдарға кіруге тыйым салынған арнайы сканер мен бұл сканер көздің қарашығы және біздің саусағымыздың нұсқасы арқылы ғана ерекше адамдардығына кіргізе алады. Клиникадағы операциялық блок пен жаңа өмір басталатын эмбриологиялық зертхана таза бөлме қағидасы бойынша жасақталған. Оқшауланған бөлмелерде тұрақты температура, ылғалдылық пен ауаның тазалығы жіті бақыланады. Мынау біздің жатырдан тыс ұрықтандыру зертханасының негізгі бөлмесі болып табылады. Бұл жерде арнайы инкубаторлар. Бұл жерде эмбриондар 5 күн бойы өсіріліп, содан кейін анасының қосағына қайтарылады. Мынау біздің арнайы ламинарлы шкаф. Бұл жерде стерильді ауа фильтрлар арқылы өтіп, осы жерде біз жасушалармен жұмыс істейміз. Мынау біздің ИКСИ аппараттарымыз, бұл еркектердің ауыр бедеулік кезінде осы жерде клеткалармен жұмыс істейміз. Қазақстан заңдарының бейімділігі, дәрігерлердің жоғары біліктілігі, заманауи технологиялардың жеткіліктілігінің арқасында Қазақстанға медициналық туризм бойынша келушілер легі артқан. Мысалы, соңғы 2 жылда ақыштың өзінен репродуктивті медицина институтына 75 емделуші келіпті. Қазақстанда бұл саланы дамытуға барлық мүмкіндік қарастырылған. Біріншісі, еліміздегі заңнамалық ахуал өте ыңғайлы. Басқа елдерден келген халықаралық сарапшылар үнемі таңданыстарын жасырмайды. Сіздердің заңдарыңыз ерлі зайыптыларды өздерінің генетикалық балалары болу үшін көмекші репродуктивті технологияның кез келген әдісімен емдеуге мүмкіндік береді. Бұл өте керемет дейді. Ал Европалық елдерде донорлық бағдарламаларға да, суррогатаналыққа да, эмбриондарды қатырып сақтауға да тыйым салынған. Бұл өте тиімсіз әдістер. Өйткені нақ балалы болуды қалаған емделуші амалын табады. Қажет болса, басқа елге баруға да дайын. Мамандар бедеуліктің жастар арасында белең алуы себебін экологиялық мәселелермен және салауатты өмір салтының сақталмауымен сабақтастырып отыр. Олардың айтуынша жастар тәжірибесіздік кесірінен түрлі созылмалы жыныстық ауруларға шалдығып, соңы бедеулікке ұласып жатады. Оған қоса, бедеуліктен емделу ер мен әйелдің ғана жеке мәселесі болмауы тиіс. Қиын сәтте жақындары мен туыстарының қолдау көрсетуі, отбасының жарастықта өмір сүруіне үлкен сүйеніш болмақ. Біздің бағдарлама арқылы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесін енгізуге байланысты сұрақтарға жауап таба аласыз. Медициналық сақтандыру қорында экономикалық ахуалдың төмендеу жағдайына байланысты. Резервтерді қалыптастырудың дағдарысқа қарсы төтеп беру жолы бар ма? Мұндай жағдайда қор 2 жыл бұрынғы экономика бойынша орташа айлық жалақыдан экономикалық белсенді емес халық үшін мемлекет аударған жарналарды қарастыратын контрциклдік шараларды қолданады. Дағдарыс кезінде бұл жұмыс берушілерге қарағанда бюджетке неғұрлым жоғары деңгейлі жарналарды қамтамасыз етеді. Сондай-ақ жоспарланбаған шығыстарға қор активтерінің 3%-на дейінгі көлемде резервтер қалыптастырылады.